Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі әкімшілік процесс пәнінің екінші тақырыбын қарастырғалы отырмыз. Бұл екінші тақырып әкімшілік процестің принциптері. Әкімшілік процесстің принциптерінің негізгі қарастырылатын сұрақтар бұл жаңағы әкімшілік ішу принциптерінің ұғымы. Екінші қарастырылатын сұрақтар бұл әкімшілік жүргізудің принциптерінің мәні. Яғни әкімшілік процесс барысындағы жаңағы әкімшілік процестің принциптері барысында не болмаса әкімшілік процесс барысында принциптердің атқаратын рөлі маңызы өте зор. Сондықтан бұл әкімшілік ішу принципінің ұғымы мен мәні бұл жаңағы тақырыпты пәнді игеру барысында маңызы ерекше. Әкімшілік іс жүргізу бір жағынан заңды іс жүргізу болса, екінші жағынан басқару іс-әрекет нысаны процессуалдық нормалармен реттелетін құқықтық іс жүргізу болып табылады. Әкімшілік іс жүргізу мынандай негізгі қағидалары, принциптері бар. Атап өтетін болсақ, бірінші бұл ортақ басқарушылық басқару заңдылықтарын көрсетеді. Екіншіден бұл жаңағы процессуалдық басқарушылық құқық шығармашылық пен құқық қабылдаушылық аясындағы ортақ процессуал заңдылықтың әрекеттерінің ерекшелігін көрсетеді. Жалпы әкімшілік жаңағы процестің атқару барысындағы орны жаңағыдай ерекшелігін көрсетеді. Бұл қағидалардың бөліну шарты олардың өзара тәуелділік күшіне тікелей байланысты. Сонымен қатар әкімшілік іс жүргізудің ортақ басқарушылық қағидасына, жалпылық көзқарастары мен іс жүргізуге қатысты тараптардың мүддесіне есепке алынуы, әкімшілік іс жүргізудегі қоғамдық бақылау жасалуы, ұлттық тең құқылық заңдылық жатады. Заңдылық қағидасы әкімшілік іс жүргізудегі осы іс әрекеттің заңды табиғат үшін ерекше мағынасы бар. Соған байланысты заңмен шектелген билікті өкілеттілік қолдануын қамтамасыз ету және іс жүргізуге қатысатын барлық субъектілердің міндеттері мен процессуалдық құқықтарына кепілдік береді. Былайша айтқанда, әкімшілік бұл басқару қағидасы, не болмаса заңдылық қағидасына байланысты жаңағыдай әкімшілік процеске қатысатын субъектілердің олардың құқықтары мен міндеттеріне байланысты, олардың атқаратын қызметтеріне сәйкес жаңағыдай жауапкершілігіне, не болмаса құқықтардың қорғалуына байланысты қарастырылатын қағидалар. Енді басқарушылық қағидалардың ішіндегі мыналар бөліп көрсетуге болады басқарушылық қағидасына байланысты. Бірінші бұл атқарушы билік субъектілер арасындағы жеке істерді шешуді немесе құқықтық акт шығаруда әкімшілік процессуалдық өкілеттіліктерді бекітуді білдіретін іс жүргізуге шешім қабылдамағаны үшін және тиісті емес басқару жүргізгені үшін лауазымды адамдардың жауапкершілігіне дербестендіру. Яғни дербестік қағидасына сәйкес жаңағыдай жауапкершілікті жүзеге асыру. Екінші бұл процессуалдық қағидасының жүйесі мен мазмұны дәстүрлі процессуалдық құқық салаларында тиянақты қолданылады. Мысалға азаматтық немесе қылмыстық құқыққа сәйкес, бірақ олардың көбісі сот ісін жүргізуге ғана қатысты емес, сонымен қатар мемлекеттік қызметтің құқық қолдану заңдылықтарына көрініс табады. Оларға істің мән-жайларын зерттеудің жан-жақтылығы, толықтылығы, объективтілігі, іс жүргізуге қатысушылардың заң алдындағы теңдігі, жариялығы, мемлекеттік тіл, іс жүргізудегі мемлекеттің және тұлғалардың мүдделерінің қорғанысы, іс жүргізудің қос дәрежелігі, шешім қабылдау органдар өз бетінше іскерлік жатады. Осындай негізгі мәселелер осы жаңағы әкімшілік процестің негізгі принциптерін жүзеге асырады. Осы негізгі жаңағы басқарушылық қағидаларына сәйкес қарастырылатын мәселелер осы көбінесе жаңағы адамдардың құқықтары мен міндеттеріне, мүдделеріне, жаңағыдай қорғаныстарына сәйкес жүзеге асырылады. Әкімшілік іс жүргізу қос дәрежелі қағидасы бар. Кез келген қатысушының және ең алдымен өндіріс барысында міндеттері мен құқықтары белгіленген субъектілердің мүмкіндігін болжайды және Қазақстан Республикасы заңдарының тәртібінде белгіленген билік субъектілерінің әрбір теріс әрекеттеріне шағым берілу қағидалары. Сонымен қатар бұл қағиданың
екінші сатылық шешімі дұрыс мақсаттылығы жоқ шағымдануға таратпайды. Азаматтардың арызы бойынша аудандық қалалық соттың әкімшілік комиссия қаулысына сүйеніп шығарылған шешімде шағымдануға рұқсат етілмейді. Яғни бұл жердегі жаңағы әкімшілік іс жүргізуге байланысты дәрежелі қағидасына сәйкес атқарылған негізгі міндеттер мен қағидалар шеңберінде процессуалдық қағиданың ішінен ерекше қағидасына бөліп көрсетуге болады. Оған жаңағы іс жүргізудің белгіленген мерзім шегіндегі жылдамдығы мен үнемділігі жатады. Мемлекеттің әкімшілік тұрғыдағы жұмыстары еш кемшіліксіз болу үшін біріншіден осы қағидалар құқық норматив бекітілуі керек, себебі олардың көбі осылардың жаңағы заңдылық толықтырулар ілікпес жатыр. Екіншіден, осылардың есептеумен басқарушы құқық шығармашылық пен құқық қолданушылықтың процессуалдық механизм даму көрсетеді дамуынан. Бір сөзбен айтқанда, әкімшілік тұрғыдан бұл процесс жаңағы принциптердің маңызы жаңағы осы әкімшілік іс жүргізудегі негізгі мақсаттарды жүзеге асыру барысындағы белді жүйе ретінде қарастырылады. Мемлекеттік атқарушы орган норма шығармашылық, құқық қолданушылық және юрисдикциялық қызметтердің жиынтығынан тұратын күрделі құрылым. Мемлекеттік басқару аясында біртұтас іс жүргізу осыған сәйкес іс жүргізуге байланысты барлық процессуалдық іс-әрекеттер тек біртұтас әкімшілік іс жүргізу негізінде қарастырылады. Жалпы әкімшілік процестің принциптерін осы тақырыпты қорытындылай келе, Қазақстан Республикасының әкімшілік рәсімдік процестік кодексіне негізделген, яғни осы кодекстің екінші тарауы әкімшілік рәсімдердің және әкімшілік сот ісін жүргізудің міндеттері мен қағидалары осы кодекстің екінші тарауында көрсетілген, яғни екінші тарауының 6-шы бабында әкімшілік рәсімдердің және әкімшілік сот ісін жүргізудің қағидаттары мен олардың мәні жан-жақты толықтай қарастырылып өткен. Осымен біздің екінші дәріс тақырыбымыз аяқталды. Сау болыңыздар.